Қадырлы көрермен, қайырлы күн. Тікелей эфирде ақпарат. Студияда Ләйлә Дулатқызы, сурд аудармада әріптесім Самал Нұрым. Атырау облысында су тасқынының қаупы әлі сейілмей тұр. Су деңгейі сағат сайын көтеріліп, Ойыл өзенінің бойында орналасқан ауылдық округтерге қауіп төнген. Қазір Қызылқоға ауданындағы ахуалды бізге әріптесім Нұрсұлтан Нұрсейіт баяндайды. Нұрсұлтан, эфирдесіз. Қайырлы күн, Ләйлә. Біз қазір Қызылқоға ауданындағы Көзіқара ауылдық округіне қарасты Қонысану ауылында тұрмыз. Мұнда судан қауіп әлі де бар, жағдай әлі күрделі. Газ қондырғысын су шайып кетіп, 276 тұрғын үй көгілдір отынсыз қалған. Өзен жағалауынан асқан су Қонысану, Тайсойған, Қарабау ауылдарына жеткен. Тасқын су ауыл іргесіндегі 4 үйге кірген. Сол оқиғаны өз көзімен көрген тұрғынмен сұхбаттасып көрген болатынбыз. Тыңдап көрейік. Көз алдарымызда кетіп қалды, енді балдар шапқылап жүріп, өтеген деген кісі бар трактормен. Ода осы 2 сағатта жүрді тарылап, 2 сағатта, 3 сағатта. Бір уақытта сосын болдық деп айқайлап жатыр, болды, уже кетіп қалды, ар жағы айналып кетті деп. Кеше облыс орталығынан бөгетті нығайту жұмыстары үшін 50 құтқарушы, 20 ерікті және 1500 қаппен қажетті құрал жабдықтар жеткізілді. Қазір Тайсойған және Қарабау ауылдарына да 60 құтқарушы барды. Бұл жұмыстар тәулік бойы жүргізілмек. Ләйлә. Я көп рахмет әріптес. Өңірдегі қазіргі ахуалды баяндаған әріптесім Нұрсұлтан Нұрсейіт. Су тасқынына байланысты төтенше жағдай жарияланған өңірлердегі шаруалардың барлық шаруашылық несиелерін 3 жылға шегеру керек. Мәжіліс депутаты Мақсат Толықбай осындай ұсыныс айтты. Ақтөбе облысында болып зардап шеккен тұрғындармен тілдескен депутат аймақтардағы жағдайдың ауыр екенін айтады. Оның сөзінше өңірлерде тасқынның салдарымен күресуге техника жоқ. Техника былай тұрсын, құтқарушылар киетін су етік пен қайық тапшы. Сондай-ақ үйі қызыл судың астында қалған біршама азаматтың тиісті құжаттары жоқ екен айтып, премьер-министрге депутаттық сауал жолдады. Оған қоса тасқынның алдын алу және оның салдарымен күреске арналған бірнеше ұсынысын жеткізді. Бізге қазір жүйелі жұмыс керек. Біріншіден, өзендердің жағасындағы су қорғау аймақтарын біз 4 шақырымға дейін ұзартуымыз керек. Одан кейін ертеңіне жер бөлетін кезде, үй салатын кезде қашықтықты сақтау керек. Екіншіден, өзен көлдер, оларды тасқанда да олар еркін ағу керек. Осын солардың қасында мына арнай жасанды арналар жасау керек. Одан кейін қауіпті аймақтарға су құймалар керек. Одан кейін сол өзен көлдің маңында орналасқан ауылдардың балансында міндетті түрде техника болу керек. Ақмола облысының Зеренді ауданындағы 5 елді мекенді де су басу қаупі бар. Қазір бұл ауылдарда жедел түрде тасқынның алдын алу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Құтқарушылар күшейтілген режимде жұмыс істеуде. Ауыл тұрғындарда сақтық шараларын күшейткен. Қазір олар қауіпті аймақтарда тұрған баспаналардың жанына құм салынған қап төсеп, бөгеттер жасап жатыр. Ауылға барған құтқарушыларға да көмектесіп, тасқынның алдын алу үшін бел жазбай еңбек етіп жатыр. Бізде әлі қар көп, ана төбеде қар әлі жатыр. Есі осыдан бірек күннен кейін күн жылып сүйтте батыр дейді. Су басатын жерлер, қауіпті жерлер бізде бар. Соларды су көтерілгені басып кетпеу үшін осындай жағы тоған жасау керек. Алдын ала жасақ қою керек. Биыл тасқын судан қауіп күшті, құтқарушылар күндіз-түні апаттың алдын алып жатса да аймақта жағдай әлі де тұрақсыз. Қарғын су ауылдарға кіріп, аулаларға жайылған. Бірнеше елді мекенге баратын жолдарды да ағын су шайды. Десе де аудандық төтеншеліктер жағдайды бақылауда ұстап отырмыз дейді. Су тасқынына қарсы шаралар қазір қарқынды жүріп жатыр. Ауылдарға инерттік материалдар жеткізіліп, бөгеттер жасап жатырмыз. Өзен көлдердегі судың деңгейінде арнайы штаб қатаң бақылап отыр. Ал қарғын су шайып кеткен жол учаскелеріне құтқарушылар мен арнайы техникалар жұмылдырылып, күзетшілік қойылған. Қуандық Бешімбаевқа қатысты сот отырысы жалғасып жатыр. Бұл үшінші сот отырысы екінші күн қатарынан Бешімбаевтан жауап алынып жатыр. Айта кетейік, бұл сотқа алқабилер қатысып жатыр. Әрі процесті жоғарғы соттың YouTube-тағы парақшасынан тікелей көруге болады. Дәл қазір тілшіміз Динара Жарқынбек тікелей байланысқа шықты. Динара, сөз сізде. Рахмет, студия. Бүгін Астанада экс-министр Қуандық Бишімбаевтың соты жалғасып жатыр. Сотталушыдан екінші күн қатарынан жауап алынуда. Өткен жиында салтанатпен таныстығы жайлы айтқан еді. Бүгін қайғылы жағдай болған күні жанжалдың қалай шыққанын баяндап, не болғанын айтуда.
Сотта Бишимбаев қылмысқа қатысы барын мойындасада, қасақана қатыгездікпен өлтірді деген айыппен келіспейді. Жалпы сот отырысы кешке дейін болады. Айта кетейік, бұл процесс онлайн трансляцияда көрсетіліп жатыр. Толығырақ кешкілік жаңалықта тарқатам студия. Я Динара Рахмет, сот залынан тікелей қосылған әріптесім Динара Жарқынбек. Шымкентте электр тарататын монополист мекеменің әрекетінен 5 шағын ауданның халқы интернет байланысыз қалды. Ең қиыны осындағы 3 мектеп пен 2 емханада электронды жүйенің істеуіменен білім берумен емдеу ісі ақсап тұр. Мұғалім электронды тапсырманы осылай амалсыз өз телефон арқылы тексеріп жүр. Оқушылардың алған бағасы журналға да қойылған жоқ. Өйткені интернетсіз күнделік кезет порталына кір алмайды. Сондай-ақ бүгін мектеп бойынша оқушылардың білім жетістігін бақылау сынағы басталуы керек еді. Оған да кір салмай отыр. Ол бабажыма тек қана интернетпен жұмыс жасайды. Және де күнделік кезетіміз бар біздің, тек қана интернетпен жұмыс жасайтын, оның бәрі мүлде тоқтады. Біздің мұғалімдеріміз өздерінің қалтасынан төленген телефондағы интернетпен жұмыс жасап жатыр. Оған да біздің жаңағы интернеттің желісі күші келмейді. Оқу жылының жаңа 90-ның шаһардағы 3 мектеп осылай бастады. Жалпы 5 елді мекеннің халқы бір аптадан бері не емханаға тіркеле алмай, не порталға іліге алмай, жанды сызатқан сырқатымен сүйретіліп жүр. Бала шаған интернет сабағын дайындай алмай жатыр. Ал мектепке баратын болса, әл неге не қоя алмай жатыр қазір. Поликлиникаға да. Ол да интернетте жұмыс істейді. Поликлиникасы да жұмыс істемейді интернетсіз. Мектебі де сабағы да дұрыс болмайды жер. Мұндағы тұрғындардың жайлы өмірін электр тарату мекемесінің жуырда ауысқан басшылығы бұзды. Олар интернет сымы электр бағаналарына байланғандықтан әрқайсысына 238 теңгеден ақы төле деп талап қойған. Болмаған соң өздері интернет желісінің ұяшықтарын бұзып, ажыратып тастаған. Егер де мен сол 2000 абоненттің барлығын бағанасына жаңағы аренда төлейтін болсам, мен 1000 емес, оны 3000 теңгеге дейін тариф бағасы көтеріледі. Тарифтің көтерілуіне себепші болғалы тұрған бағаналар негізі әкімдіктің меншігі. Оны электр тарату мекемесі сенімгерлік басқаруға алған. Енді екі жақты мәмілеге келтіру үшін әкімдікте жұмыс тобы құрылды. Бұл жерде ожеті тарапынан енді бұндай физикалық түрде ассайнмент ету дейді, пачкорттар, онда орын алмайтын туралы мәлім етілді. Одан кейін Сазтелеком бойынша бүгін шешім қабылдайды. Сол мына 5 елді мекен бар ғой, бағана айтылған. Соларды қайта қалпына келтіру бойынша қосу. Бұл қазіргі жағдайға байланысты қабылданған шұғыл шешім. Жұмыс тобы әлі қанша уақыт ақылдасып, нақты неге тоқтары белгісіз. Жалпы Қазғұрт, Құрсай, Сәуле, Забадам және Еламан шағын ауданына 2021 жылы кең жолақты интернет желісі тартылған. Оны 10000-ға тарта абонент пайдаланып келеді. Ғани Қалмаханов, Нұрлан Нұрбек, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Шымкент. Шымкенттегі 5 шағын ауданда интернет желісінің ажыратылуына бір азаматтың электр тоғына түсіп қайтыс болуы себеп болды. Мамандардың айтуынша бағанаға байланған интернет сымы тұйықталып, жоғарғы кернеулік қуат сол арқылы үйге барған. Электр тарату мекемесі осыны негізге алып, қауіпсіздік талаптары сақталмаған 5 шағын ауданды интернет желісінен ажыратуға мәжбір болдық дейді. Шарттағы 11 талаппен жаңағы 9 тармақшалар орындалмаған, адам өміріне қауіпсіздік төндірмеу үшін алдын ала осы шара қолдануда. Өзге ақпаратқа ойсақ, премьер-министр Олжас Бектенов отандық өндірісті ынталандыру үшін жыл соңына дейін ірі кәсіпорындардың шағын және орта бизнес субъектілерімен жасалатын офтейк келісім шарттарының санын кем дегенде 2 есеге арттыруды тапсырды. Егер бұрын бұл жұмыс ерікті түрде жүргізілсе, қазір заңнамаға сәйкес ірі кәсіпорындардың айналасында шағын орта бизнес белдеуін құру және олармен ұзақ мерзімді келісім шарттар жасау міндеті бекітілген. Бүгінгі таңда ірі тапсырыс берушілер мен отандық өндірушілер арасында оны қалаларда 24,5 миллиард теңгеге 20 ұзақ мерзімді шарт және 47,3 миллиард теңгеге 13 офтейк келісім шарт жасалды. Қазір 14 моноқалада 1,5 мыңнан астам кәсіпорын жұмыс істейді. Олар 70%-дан 100%-ға дейін жүктелген. Былтыр кәсіпорындардың өндіріс көлемі 18,5 триллион теңге, немесе жалпы республикалық көрсеткіштің 40%-ына жетті. Ірі компанияларының айналасында шағын компанияларды, шағын бизнес субъектілерін құру жөнінде ол ерікті түрде емес, олардың міндеті болу керек ірі компаниялардың. Біз өз тарапымыздан, үкімет тарапынан оларға қолдау көрсетіп жатырмыз ғой. Олар өз кезегінде осындай міндеттемелерді өздеріне алу керек.
Жахан жаңалықтармен жалғаймыз. Тайваньда 7,4 балдық жер сілкінісінен қаза тапқандар саны 9-ға жетіп, 736 тұрғын жараланып, ондаған адам үйінді астында қалды. Соңғы мәліметке қарағанда алапат дүмпуден ғимараттар қирап, 24 рет лай көшіп, жолдармен көпірлер бұзылған. Бұл Тайваньда соңғы 25 жылда болған ең қуатты зілзала. Оның салдарынан Арал астанасы Тайпейдің бірнеше ауданында жар көшіп, Жапония мен Филиппиннің оңтүстігінде цунами қаупі жарияланды. Алайда көп кешікпей бұл ескерту доғарылған. Жер сілкінісінің эпицентра Тайваньның шығыс жағалауындағы Хуалиен қаласы маңында 35 шақырым тереңдікте анықталған. Иерусалимде Израиль премьер-министрі Биньямин Нетаньяху мен оның үкіметіне қарсы шерулер үшінші күнге ұласты. Тұрғындар әсіресе діндар еврей жастарын әскери қызметтен босатуға наразылық білдіріп жатыр. Демонстрация барысында министрлер кабинетінің отставкаға кетуін талап еткен ұрандарды көтерілді. Сонымен қатар қазір Нетаньяху үкіметі қазан айында Хамастың оңтүстік аудандарына басып кіруіне жол берген үшін үлкен сынға ұшырап отыр. Айта кетейік, сол шабуыл кезінде Израильде 1200 адам қаза тауып, жүздегені кепілге алынған. Еліміздегі 400-ден астам ауылда медициналық пункт жоқ, оның 130-ы солтүстік Қазақстан облысында орналасқан. Биыл ауылда денсаулық сақтауды жақсарту республикалық жобасы аясында 144 медициналық нысан салу жоспарланған. Мәселені шешуге кәсіпкерлер де атсалысып жатыр. Мәселен, Шалақын ауданындағы Жаңаталап ауылына жергілікті шаруашылық медициналық пункт салып берді. Мен өз басым таңертеңгі давлениені түстім. Одан кейін келіп тұрып, мына ауданнан врачтардан система болатын, осы системаны алып тұрам. Түсінбеген сұрақтарымыз болса келіп сұраймыз. Шалақын ауданында биыл тағы да 4 нысан бой көтермек, үшеуі мемлекет, біреуі кәсіпкерлер есебінен салынады. Былтыр ел бойынша 85 медициналық пункт ашылған еді. Жаңаталап және Жаңажол деген ауылында жергілікті шаруа қожалықтары өз есебінен ұлттық жоба аясында бұл Мерген, Семиполка және Ақанбарақ ауылында жаңадан медициналық пункт салынатын болды. Хабар соңында тағы бір ақпарат. Астана балет театры Алматы Сиета сахнасында өнер көрсетеді. Гастрольдік тур сәуірдің 7-сінде басталып, 16-сына дейін жалғасады. Бұл туралы Астана балет театрының директоры орталық коммуникациялар қызметінің алаңында мәлімдеді. Александр Савастияновтың айтуынша, бұл гастрольдер театр үшін емтихан тапсырумен бірдей. Бағдарламада театр залында балет әртістерінің қатысуымен бірге ұйымдастырылатын этно-фэшн балет іс-шарасы жоспарланған. Бұдан бөлек концертте би дәстүрлері туралы ұлттық костюмның тарихы мен қазақ мәдениетіндегі маңызды бейнелер көрсетіледі. Әзірге айтарымыз осы, алда ауа райы болжамы 17:00-де жүздескенше. Сонымен синоптиктердің болжамына сенсек, бүгін еліміздің басым бөлігінде жел күшейіп, жауын шашын түседі. Солтүстікте күн ала бұлтты, Петропавл, Қостанай, Көкшетау мен Павлодарда ауа температурасы 6-11 градусқа дейін жылайды. Қазгидрометтің мәліметінше, күннің күрт жылынуынан солтүстік Қазақстан облысында Есіл өзенінің су деңгейі көтеріліп жатыр. Соңғы 2-3 күнде өзен суы 3 метрге толыққан. Ал Павлодар облысында қарғын судың кесірінен республикалық автокөлік жолы жабылды. Салдарынан 4 елді мекенмен көлік қатынасы үзілген. Ал Ертіс, Железинка аудандарында қар әлі еріп жатыр. Күннің күрт жылыса тасқын күшейеді деген қауіп бар. Ал Қостанай облысында тасқын басталғалы 213 үйді су басып, 1300-ге жуық адам эвакуацияланған. Соңғы мәліметтерге сенсек, ондаған елді мекенмен қатынасы үзілген. Қазір бұл тұрғындармен тек авиацияның көмегімен байланысып жатыр. Ресейдің Алтай өлкесінде де су тасқынмен күрес жалғасып жатыр. Осыған ұқсас жағдай Орынбор қаласында да болған. Оның Бердей шағын ауданында 10-нан астам адам эвакуацияланды. Екі өңірдегі апатқа қардың кенеттен еруі себеп. Елдің төтенше жағдайлар министрлігінің мәліметінше Алтайдағы 40 ауылда 500-дей үй топан судың ортасында қалған. Сондықтан мұнда тұрғындар үшін уақытша орналастыру орталықтары ашылып жатыр. Думайте, конечно, хотя. Әрине, үйімізге қайтқымыз келеді. Егер барлық жерді су алып жатса, қайда орауымыз керек? Және де жер қашан құрғайды деп уайымдап отырмыз.
Енді еліміздің орталық аймағында ауа райына тоқталсақ, Қарағанды мен Жезқазғанда күн бұлтты, күнді сынап бағанасы 8-12 градус жылыны көрсетеді. Еліміздің шығысында да қар жауы ықтимал, ауа температурасы Семей мен Өскеменде күндіз 6 градусқа дейін жылыйды. Ал батыстың басым бөлігінде күн бұлтты, бұл аймақтарда күндіз ауа температурасы 0-ден 14-19 градусқа дейін жылыны көрсетеді. Оралда күннің күрт жылынуынан Шаған және Деркөл өзендері арнасынан асып саяжайларға су жайылған. Сол маңдағы елді мекендерге қауіп төніп, мыңға жуық тұрғын түнімен эвакуацияланды. Бұдан бөлек қарғыны сумен толып қалған Теректі ауданындағы су қоймасы жарылу қаупі бар. Бөгет бұзылған жағдайда 5 елді мекенге қауіп төніп тұр. Сол себепті кешеден бері Ұзынкөл ауылынан 705 адам эвакуацияланды, олардың 230-ы бала. Ал Үндістанда алапат циклоннан кемінде 5 адам қаза тапты. Тағы 500-ге жуық тұрғын жараланып, ауруханаға жөнелтілген. Сұрапыл желден батыс Бенгалия штатының Джалпайгури округінде талай үй зақымданды. Жергілікті билік өкілдерінің мәлімдеуінше зардап шеккендердің екеуі хал үстінде жатыр. Екпінді дауыл аймақтағы өзге екі ауданға да соққы берді. Алайда олардан құрбандар туралы әзірге мәлімет түскен жоқ. Гватемалада орман өрті қаулап барады. Тілсіз жау Лос-Аматес муниципалитетінде айтарлық тай аумақты жалмаған. Дегенмен зардап шеккен адамдар туралы мәлімет түскен жоқ. Жергілікті ақпарат құралдарының мәлімдеуінше елдегі 22 департаменттің 12-сі алапат от әлі қаулап жатыр. Ғалымдардың ойынша әлем елдерінде мұндай оқиғалардың жиілеп кетуіне климаттың өзгеруінен туындаған қуаңшылық та себеп болуы мүмкін. Елдегі ауа райына оралсақ, оңтүстіктің басым бөлігінде күн құбылмалы, термометр бағаны Талдықорған, Қонаев, Түркістан және Қызылорда, Тараз қалаларында күндіз 12-17 градус жоғары. Мегаполистерге тоқталсақ, Шымкент пен Алматыда найзағай ойнап, жауын шашын болады, күндіз 17-13 градус, түнде 5-6 градус жылыны көрсетеді. Елордамызда көшпелі бұлт шығады, күндіз 10 градус жылы, түнде 4 градус салқын. Назарларыңызға рахмет, ұлттық арна қосылып болсын.